Достар, видеоны бастамас бұрын сіздерге Айдос Animations деген арнаны ұсынамын. Бұл арнада сіздер көптеген қызықты анимацияларды алдағы уақытта көре аласыздар. Бұл арнада бір видео бар, ол анимация. Видеолар сапалы, арнасына тіркеліп, қолдау көрсетейік. Сілтемесі видеоның астында. Counting double digit thousands. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Ежелден жаңарту мен жасаспаздықтың бастауы, ырыс пен берекенің арқауы болған әз Наурыз қажырлы еңбектеріңізге толағай табыстар алып келсін. Ел тыныш, туған жер аман болып, арайлап атқан әрбір таң шат көңіл, бақыт және береке сыйласын. Ақ мол, жыл ырысты болсын. 22 наурыз ұлыстың ұлы күні құтты болсын, ағайын, деп осы шын жүректен сіздерге осы тілектерді тілеймін. Осы жылы жаңа қызықты видеолар шығады деген ойдамын. Егер де жаңа видеоға ойларыңыз болса, комментарийға жазуларыңызға болады. Сонымен қатар бүгінгі видеоға тілектер ұнаса, осы видеоның астындағы комментарийға жазуларыңызға болады. Сіздермен болған Қазақша Алиэкспресс арнасы. Келесі кездескенше!